Баянауыл ауданында оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев Павлодар облысының барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарымен кездесті. Жиында білім беру саласындағы өзекті мәселелер талқыланды. Артынша үздік оқушылармен кездесіп пікір алмасты. Депутаттармен кездесу барысында ведомство басшысы балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етудің және мектептерде сапалы тамақтануды ұйымдастыру жұмыстарын үйлесімді жүргізудің маңыздылығын атап өтті. Мемлекеттің басты міндеттерінің бірі балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Мұнда біз ішкі істер, төтенше жағдайлар, денсаулық сақтау министрліктерімен, депутаттар және жергілікті атқарушы орындармен үйлесімді жұмыс жүргізіп жатырмыз деп атап өтті министр. Сонымен қатар жұмыс сапары барысында оқушылармен кездесті. Кездесуге мектеп парламентінің көшбасшылары, дебаттар мен республикалық конкурстардың лауреаттары, құтқару клубының мүшелері, халықаралық және республикалық олимпиадалардың жүлдегерлері қатысты. Сонымен қатар Екібастұз қаласында облыс тұрғындарымен кездесу өткізді. Онда білім беру басқармасының басшысы атқарып жатқан жұмыс жайлы баян етті. Өңіріміздің білім беру жүйесін қаржыландыру көлемі 3 жыл ішінде 3 есеге өсті. 23 жылы 179,4 миллиард теңгені құрайды. Оның ішінде 46 мың қызметкердің еңбек ақы төлеу қорына жұмсалған шығындар саны жалпы 72% құрап отыр. Педагогтердің жалақысын екі есеге ұлғайту қамтамасыз етілді. Оның ішінде балабақша тәрбиешілерінің жалақысы 30% өсті. Аттестаттау қорытындысы бойынша біліктілік санаттарына қосымша ақылар енгізілді. Педагогикалық және ата-аналар жұртшылығымен кездесуде министр білім беру сапасы мен кадрлық әлеуетті арттыру, инфрақұрылымды жақсарту, балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі негізгі бағыттарға тоқталды. Білім мекемелеріндегі қауіпсіздік мәселелерін толыққанды қамтамасыз етілу бағытында да тапсырмалар берілген үкімет тарапынан, министрлік тарапынан. Бұл бағытта да бірнеше жұмыстар атқарылды. Әрине, әкімшілік тарапынан тиісті қаражат бөлініп, бүкіл мектептер бүгінгі күні тиісті қауіпсіздік жабдықтармен толыққанды жабдыққан. Енді ары қарай бұл мәселені күшейту үшін мына камералар мәселесіндегі оның аналогы жобасынан жаңағы цифрлық түріне көшіру мәселесін де қолға алуымыз керек. Оның үстіне ол жаңағы камералардың жаңағы мынау СОУ деп жатамыз оперативті басқару орталығына тіркелуін де қамтамасыз ету керек. Министрдің айтуынша, қала мен ауыл арасындағы алшақтықты азайту мақсатында 1000 ауылдық мектепті жаңғырту жүргізілуде, оның 900-і аяқталған, ал апатты және 3 ауысымдық мектепті шешу мәселесі де басты назарда. Жанасыл Серікбол, Ертіс ақпарат.